Қоғамға қозғау салған елбасының биылғы халыққа арнаған жолдауын жамбылдық жұртшылық та жылы қабылдады. Бүгін облыс орталығында қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты жоғарыда аталған құжатта көрсетілген мақсат міндеттерді іске асыруға байланысты актив жиын өтті. Онда өңір басшысы Асқар Мырзахметов аймақта атқарылатын жұмыстарды баяндады. Жолдауда көрсетілгендей, елбасы әлеуметтік салаға жұмсалатын шығындардың тиімділігін арттыруға ерекше мән беріп, 5 жыл ішінде білім, денсаулық сақтау салаларына барлық көздерден жұмсалатын қаражатты ішкі жалпы өнімнің 7,4%-дан 10%-на дейін жеткізу туралы міндет қойды. Медициналық қызмет сапасына да ерекше екпін берілді. Бұл ретте елбасы ең алдымен әсіресе ауылдық жерлерде алғашқы медициналық санитарлық көмектің қол жетімді болуын қамтамасыз ету қажеттігін тапсырды. Аталған істердің алғышарттары аймақта басталып та кетті. Президент өңірлік және қалалық инфрақұрылымды жүйелі түрде дамытуды міндеттеді. Осы мақсатқа орай қаржыландыру көлемі де артып отыр. Мәселен, жергілікті маңызы бар жолдарға 150 миллиард теңгеге дейін, ауылдық жерлерді сумен қамтуға 100 миллиард теңгеге дейін қаражат бөлінді. Ендігі жерде әкімдер осы қаражаттың есебінен өңірлердегі мейлінше өткір проблемаларды шешуге күш жұмылдыруы тиіс. Айта кету керек, бүгінде бұл бағыттағы жұмыстар өңірде кезең-кезеңмен жүзеге асуда. Облысымыздағы 377 елді мекеннің 181-інде бүгін таңда магистралды газ құбыры болатын болса, сол газ құбыры бола тұра 88 мың халық сол газға қолын жеткізе алмай отыр. Оның себебі сол магистралды құбырдан аулаға кіргізу жұмыстарының құнының қымбаттығында. Енді осы мәселені шешу үшін біз коммуналдық мекемеге арнайы лицензия бердік. Ендігі жерде бұл жұмыстың құны 2 есеге арзандады. Соның арқасында біз жылдың аяғына дейін сол 88 мың халықтың ішінен 50 мың халықты биыл газдандырғалы отырмыз.